Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Астана процесінің қатысушыларына үндеу жолдады. Оны еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов оқып берді. Үндеуде айтылған басты мәселелер жөнінде бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Асқарбек Қазанғаптан сұрасақ. Асқарбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Президент Сириядағы күрделі ахуал әлемдік қоғамдастық назарын өзіне аударып отырған тілге тиек еткен. Қазақстан шиеленіскен жағдайды шешудің жалғыз жолы сеніммен түсіністікке негізделген келіссөздер болуы тиіс деп санайды. Бұл басқосудың елімізде өтуі бекер емес. Үндеуде 2015 жылы Астанада оппозициялық сириялық топтардың арасындағы келіссөздердің екі раунды өткені мысал етілген. Ол кезде еліміз сириялық босқындардың бейнетін жеңілдету үшін 700 мың доллардан астам қаржы бөлді. Ал бертінде азық-түлік түрінде 500 тонна гуманитарлық жүк жөнелтілді. Нұрсұлтан Назарбаев Астанадағы кездесу барлық мүдделі тараптардың сириядағы тұрақтылық пен бейбітшілік орнату ісіне лайықты үлес қосатындығына сенім білдірді. Ал елбасының үндеуін жиналғандарға сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов оқып берді. Who is a world leader with a great vision. Шамамен 6 жыл бойы жалғасып жатқан қан төгіс, түрлі өркениет пен мәдениет тоғысқан өлкеге қайғы қасіреттен басқа ештеңе әкелмеді. Бейбітшілікті насихаттайтын қазақ елі Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде таяу шығыс өңіріндегі қауіпсіздік пен тұрақтылықтың орнап беки түсуіне мүдделілік танытады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Айта кетейік, бүгінгі келіссөздерге жеті тарапта қатысып отыр. Жабық есік жағдайындағы талқылаудың қандай мәмілеге келеді, ол туралы ертең білетін боламыз. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жамбыл. Асқарбек, рахмет, хабарымызды одан ары жалғастырайық.